Армысыздар қымбатты көрермендер. Бір кісі бар еді, өмір бойы ертең айтам, уақыт жоқ, кейін білер деп жүріп, бір күнде бәрін жоғалтқан. Асқар тау әке, ақ самал ана, бірақ сол балалықтың аңғал шуақты күндері артта қалған. Енді ол күндер ескі фотосуреттегі езу тартқан бейнелер ғана. Басты кейіпкер Ернар, жас кезінде өжет, арманы асқақ, жанарында от бар, ауылдың баласы, бірақ жүрегі қалада, бақыт үлкен қалаларда ғана болады деп ойлайтын. Сол арманмен қалаға кетті. Алғашында жұмыс, сосын аңсап, сосын достар, кездесулер, жоспарлар. Ал анасы ше? Ауылда жалғыз қалды. Әуелгіде апта сайын хабарласып тұратын, кейін айына бір рет, соңында мүлде үнсіз қалды. Анасы үнемі баламның уақыты жоқ шығар деп өзін жұбататын. Тек түнде жастық жамылып, үнсіз жылайтын. Көктем шықты, жаз өтті, күз келді. Қыстың аязы соққанда анасы да сыр берді. Бірақ ұлына айтпады. Уайымдайды ғой, жұмысына кедергі болар деп үндемеді. Бір күні Ернарға қоңырау келді. Көршісі: балам, анаң қатты ауырып қалды. Бүгін біртүрлі әлсіз, жүрегі дір ете қалды. Бірақ сосын тағы да сол әдеті: жарайды, ертең барам. Ертең келмеді. Сол күні түнде анасы соңғы рет көзіне жас алды. Бірақ бұл жолы жастықты жамылған жоқ. Тыныш қана үнсіз кетті. Ертеңгі таңды көрмей. Жерлеу күнінде аспан да жылап тұрды. Қар жауып тұр еді, бірақ суықтан емес. Өкініштен денесі қалтырай түсті. Анасының көзі тірісі кезіндегі күлкісі, шайға шақырған үні, шаршап келдің бе балам деген жылы сөздері құлағында жаңғырып тұрды. Ол анасының ескі жәшігін ақтарып отырып, бір дәптер тауып алды. Ол күнделік екен. Анасы күнде жазып отырыпты. Ұлына арнаған сөздер. Бүгін дауысы естілмеді, сағынып отырмын. Бәрі жақсы ма екен? Бүгін түсіме кірді, кішкентай кезіндей. Жүгіріп келіп құшағыма кірді. Қатты сағындым. Бірақ ұлым аман болсын. Ол менің мақтанышым. Соңғы жол. Балам, мен сені бәрінен қатты жақсы көрем. Бірақ сен мені кеш түсінетін шығарсың. Біз кейде жақындарымызды мәңгі қасымызда жүретіндей көреміз. Кейін айтамыз дейміз, ертең көрсеміз дейміз. Бірақ өмір ертең деп күтпейді екен. Өмірдің өзі ұстаз. Бірақ бұл ұстаз кейде тым кеш үйретеді. Сондықтан қадірлеп үлгеріңіз. Кеш болмай тұрып, жай ғана қоңырау шалыңыз. Сағындым, сүйем, рахмет ана деген сөздер бәлкім бір адамның өмірін жарық етер. Мұны да бір сабақ деп біле жүріңіз. Қымбатты көрермендер, осындай әңгімелер сіздің жүрегіңізге жетсе, менің арнама жазылуды ұмытпаңыз. Жүректен шыққан сөз жүрекке жетеді. Келесі кездескенше аман болыңыз. Бүгін өз анаңызға қоңырау шалуды ұмытпаңыз.